Өзіміз ғой. Қайырлы кеш, эфирде өзіміз ғой. Ендеше кіретіндер кіріп, шығатындар шығып кетсе, біз өзіміздің бағдарламамызды бастаймыз. Бүгін бізде қонақта қыздардың арманы BD Boys. Black Dial, Black Dial, BD Boys. Қош келдіңдер, қалайсыңдар? Как настроение, көңіл күй бәрі жақсы? Бәрі кайф, қош келдің, бәрі кайф, свет жанып тұр екен. Давай толырақ танысып кетейік енді. Әнуар Ғабиден, Рей, лақап атымен. Тамат Қазмағанбет, Тико лақап атымен. Керемет. Және де Ескелді Қуандық, және Мұхамбет Нығметтияров дейді. Шапала, аплодисменты барлығы осындай. Енді орталарында бір жігіт жоқ екен. Невидимка бұл. Кен Джи деген. Ол бар негізі. Бар, қасымызда ол. Көрмей түсіндер ма? Негізі, мен жүректерімді ма айтайын. Ол просто диванға сенің қалтысында керек. Санамызда ол. Ей, негізі, серьезно. Арсен мен келе алмады енді. Арсен сериалдарға, киноларға тоже шақырылым болған, сояқта жүр. Арсен неге Кенжи? Бір Кенжебек дегенге келеді, Кенжи деген. Кішкентай болды. Арсен деген 16 жасында жалпы сахнаға келді, сол кезде Кенжи деген болады, түсінік. Соған типа Кенжи деп шамалы. Креатив қой. Бізді халық біледі так деп. Сол. Болды, кім-кім екен біліп алдық қой. Я, кім-кім екен мұншалық. Мен білемін. Мұрай, Еско, Тико, Мұхаммед. Әдемі келі атты. Мұхаммед ба? Түмей олған зол. Үшін әдемі ғой аттар бұлайды. Есконың ғана нәжерден есі түсінкті ғой, логикасы ше. Мен просто ойлана білемі ғам. Ертін қалық сұрайды Есконың, Еско. Қаландарын түсін білім мен, Самақтан Тико қалай шықты. Үшін мен ғой? Шынмен неге Тико? Кыдан бүтеді ол Самат деген. Базар жоқ. Темку болады ма? Болатыр ма? Бізде осындай, біз отырып осылай әңгімесі жүреміз. Қалай енді арада 4 жыл. 4 жыл бойы не істедіңдер, қайда болдыңдар? Негізі 5-еуіміз 5 жаққа қарай кетіп болдық қой. Біреу соліне кетті, біреуіміз группада құрдық, группада болды. Груп, бәріміз группада болдық. Әр түрлі группаларда, сондай дуэтте де болдық, әр түрлі нелерге шығып көрдік, өзіміз қарап көрдік, сорниде көрдік, қазір каждый өзі де сорни жасайды, бірақ BD болып қайтадан келіп, өзіміздің өнерімізді шығын деп қайтадан шыңдаймыз ба деп, өнерімізді сөйтіп көрсетіп, жалпы көптен адамдар жазды. Қайтып оралсаңдарш, бітсеңдерш деген сияқты. Қайтып келдік, сөйтіп өзімізді көрсетіп, тағы да жаңа әндермен, және де бұрынғы әндерді еске салып. Қазірінде топта өздерің ғана, тек қана өздерің жұмыстайсыңдар, топ өздерің қолдарында. Директор, жаңағы продюсер деген тема жоқ. Өзіміздікі өндірісінде. Өндірісінде? Біз енді бәрі басынан бастады, короче. Халыққа шығып қойдық та, өзімізді ойбай қайтып қоятып деп. Бірақ енді адам іздеп отыр. Анау не ма, үшін не болды ма, бір ішкі? Ішкі дүние дегенде бір эмоциямен шықты, сөйтіп анализ жасадық, қандай адамдар, қандай жазылымдар олады, инстаграм парақша жасадық, енді алдағы уақытта ютуб, тикток каналарды ашамыз. Карантин болып, тағы ситуациялар болып, барлығын аршені бір уақытта өзгертіп жады ол. И бәріміз жан-жақты болып, тикток кетіп қалды. Тико, сен продюсер болыпсың? Иә. Кімге? Өзіме. Серьез ол. Сөзі до этого лейбл оған ғой, музыкальный клуб Қазақс деген. Сонда продюсер олдым, балдар олды, жаңа артистар дайындап кеттікті. Россия соғыс басталып кетті ол. Сояқтан бізге Меломаннан спонсорство келетін болған негізі. Сөйтіп соғыс болып кеттіп, оказывается Меломан российский екен. Сөйтіп ақша түспей қалды, сөйтіп тарауға мәжбүр болып кеттік. Қалай енді, қанша ән бар қазір? Сөйле деген әнді қайтадан жаңғыртамыз, бұйырса, өткен ол Spotify-да, Apple-да, өткен нелерде жоқ, платформаларда. Өткен бір тас қастырында шыққан біз ғой дебютқа. Тас қастырында дата ондай, музыка платформалар болмаған уақытта. Ол кезде жоқ бетіне ондай болды? Ондай болды. Ол кезде болды, бірақ біз жетпегеміз ғой ол уақытта. А, сендерде болмады? Бұл жалпы біз емес, жалпы Кубадан жетпеген ол уақытта. Spotify деген, Apple деген сияқты. Сондықтан да біз жақында осы әнді Spotify-ға, Apple-ға таратып. Одан кейін жаңа ән жаздық, оны Instagram парақшада салдық үзіндісін. Қандай тақырып қоямыз деген сияқты атта жоқ, соны халық шешіп жатыр қазір.
қандай ат қояды? Жоқ, негізі барлығын шыр сетеді, қазір TikTok-қа бір бөлігін ғана салады да. Соңы жартысын салып тұрды кәдімгі. А, жартысын салып тұрды. Тыңдаңдаршы. Дұрыстап тыңдаңдар. Біз бармыз, дұрыстап тыңдаңдаршы. Енді атын либо сен дегенде деп көбісі жазып жатыр, соған сен дегенде деген сияқты қылып қоямыз. Қазір енді топтарыңа жаңағындай спонсор деген сияқтылар бар ма? Әлде біз спонсор тағысын тағы барлығын іздеп жатырмыз. Бізге спонсор болыңдар. Араларында тек қана Есконың жанұясы бар екен. Еско айтып берші сол туралы. Бізде жоқ. Негізі өзінің құрған деген ғой. Негізі мен алдыңғы жылы үйлендім. Бір балам бар. Ол қыз, ұлым бар. Омар деген. Омар аты. Келіншегім, өзім, балам, отбасыммен. Сол адам творчествон тыңдау керек. Не жылы мен типа еркек ретінде қабылдап андай болғанда лучше менікі сені көп кетті. Лучше андай мен творчествома ғашық болсын деген ойым. Ал былай мен өзімнің отбасым бөлек. Бұл творчество бөлек, отбасы бөлек. Жалпы мен өзім бөлек. Да. Ескелді қуандық. Енді сендерде пока үйренетін ой жоқ, сендерде де пока. Бұларда ой жоқ. Менде ғана бар. Менде ғана ой бар пока что. Бәрекелді. Енді топтың енді бақыты сол қалпында қала ма, әлде басқа бағытқа қарай? Негізі дәстүрленге қарай. Енді біз көптеген нәрсені типа группада болдық, топта болдық, сольныйда істеп көрдік, и түсінгеніміз, что шектеу жоқ, қандай бағыт деген сияқты ой жоқ, қандай душа, қандай қалап тұр музыканы, сондай шығарамыз. Надо будет дәстүрлен шығарып береміз. Тойский ше мысалы. Тойский болса, енді оған ойланамыз. Надо будет енді. Иә. Жо, араларында тойының ән, той әнін айтып жүрген бір жігіт бар деді ғой жаңа. Симпатико? Иә. Сенің күтер ме енді? А? Тойға шыққан жоқ. Бірақ жазып па? Бірақ жазып па? Жалпы біз ондай. Не, тұрып кеттің ба? Соншалық. Жо, андай прикольный өлең ғой. Аха. Епай, аяқ астына шығып кеткен өлең, балдар шығаршыш дейді де. Шығарып тұрсың. Жо, Тико енді құдалар мен биле деген жаңа тойға арнаған ән, неге барлығын бірге айтпайсыңдар? Әлде ұнамай ма жігіттерге? Айтамыз ғой, что сұрап жатса. Негізі сендер былай тойға шығасыңдар ма? Негізі шақырулар керек. Шақырса шығамыз. Шақырса енді определенный райдер болады ғой. Мындай райдерге сәйкестеніп тұрса, неге шықпасқа? Себебі бұл біздің қазақтың менталитетінің бір қуанышы. Негізі БД-нің мағынасы, негізі бұрын біз Black Dial болдық қой. Black Dial деген қара домалақ деген сөз. Қазақтың қара домалақ балдары ғой. Енді бәрі біз сол атпен білгеннен кейін енді біз ол атты қолдана алмаймыз заңды түрде, сондықтан да бізді BD деп біледі. Жалпы по документация БД ғой. Иә. Бірақ Black Dial деп айта беріңдер. Иә, өздерің қарайсыңдар. Иә. А, сендерге айтуға болмайды, халық айта берсе болады. Бізге болады ма айтуға? Black Dial? Алып кетсе бертін. Қолың байлап. Негізі BD деп біледі барлығы бізді. Шұбыратып жазбай, типа BD дей салғанбыз ғой. Енді жігіттер араларында келісім шарт деген бар ма енді жаңа топ болғаннан кейін? Бізде ма келісім шарт деген жоқ. Жоқ. Бізде опыт бар. Істеу керек еді. Алдында бізге мысалға 91 келді. Олар енді әрқайсысына өздеріне бір-бір задача беріп қойған. Сен маған қарайсың, сен де сол сияқты, сендер де мысалға біреу ән, біреу жаңағы неге жауап береді деген сияқты. Иә, бізде баяғыдан болды ол система. Біз екеуміз музыкаға жауап береміз. Мынау команданың жаңағы қалай раскрутка, инстаграм, бейнебаян сондай жағынан. Сол задачалар бар әр адамның. Әртүрлі, в общем, многофункциональный. Есіком, бір айда 15 килограмм барықтаған екенсің. Біз топқа оралу үшін ба сол? Топқа оралу, жалпы сахнаға қайта оралу. Себебі мен өз өзімді қадағалаған жоқпын, жіберіп қойдым. Қадағалаған жоқпын, жалпы мен 93 килограмм болып кеттім. Енді ортасында үйленген жігіт қой? Иә, себебі келіншегім аяғы ауыр болғаннан кейін поддержка керек қой. Бірге тамақ ішесің. Бірге тамақ ішесің ғой. Сол енді күнде мен солай түсіндім ғой. Примерно поддержка дегенде солай түндемей сөйтіп тамақ жібергенмін ғой. Сөйтіп 93 килограмм болып кеттім. Бір уақытта білген жоқпын да, короче, өзім семіріп кеткен. Бір күні андай тойға бардым, короче. Үйде айна жоқ па еді? Үйде айна бар ғой, просто байқамайсың ғой. Айна бар ғой, көрсетеді. Сөйтіп кімнің жаңа Зактың тойына бардық, короче. Зактың тойына барған кезде просто камераға түскенмін ғой. И камерадан өзімді көремін де, мен өз-өзімнен жеркеніп кетемін ғой, короче. Түймелерің асылайын деп тұрдым. Иә, түймелерің
бит чайын деп тургенде, сүйт бир уақытта өзүмө цель коюп жатам, мен актом керекмин, короче. И сол тойда келдим ба, бәрі? Тол бәрі сол тойда келді ғой десең. Сүйтті де, сол кезесі той болып жатқан уақытта біз жиналдық, содан кейін, то есть тойдан кейін балдар болып, типа группа құру керек, тағысын тағы сахнаға оралайық деген сияқты ой болғаннан кейін, бір уақытта мен зерттей бастадым, арықтау туралы. Жалпы қандай спорттармен айналысуға болады деген сияқты. Жоқ, сен өзің түсіндің бе, әлде тойды бәрі айтып кеттің бе, сен айтып кеттің бе? Өзім түсіндім, короче. Өзім түсіндім. Өзім түсіндім. Ескелдім ғой, ескелді ғой. Ескелді. Сөйтіндегіні күнде дайындалдым, күнде диета ұстадым, күнде спортпен айналыстым. Сөйтіп мен прямо сол зерттедім да, бір 42 күнде ме, 43 күнде ме, мен 15 кг лақтап тастадым. Андай нәрсе бар екен де, интервальный голодание деген. Бірден соған отырдың ба? Үш күндік па? Жоқ, ол деген прямо отыра беруге болады. Интервальный голодание, то есть үш күн тамақ ішесің, сосын барып уақыт өте келе екі күн сөйтіп үш күн деп па, үш рет тамақ ішесің, екі рет тамақ ішесің, сөйтіп бір күн тамақ ішетіндей қылып мен сондай неге системаға отырып алдым да. И спортпен айналысам, и сол нәрсемен не істеймін. И вообще өлшінген жоқпын. Сөйттім де бір ай он күннен кейін өлшінген кезде где-то 15 кг лақтап тастағанда қайттан тағы да заниматься еткім келді, и әлі де сол нәрсені дайындалып жүрмін. Қанша енді қазір мақсат? Қазір енді мен қазіргі уақытта уже 20 кг лақтап тастадым, ал неден қазір где-то 73 ба 74 ба сондай. Байқа, жоқ қойып кетпе. Арсеннің орнында. Невидимка дейді. Бұнікі да бірден аза салады екен да? Еще оны маған посоветовать еткен сол нәрсені. Сол Закқа үйлену тойының егері, Зак үйленді дедім ғой жаңа. Сол мен сөйлескем ғой, қалай не істеуге болады деп. Ол үйленіп жатыр, сен жағаласып сонда. Жағаласып жағаласып. Жалпы сол мен ақылдасқам ғой бір кезде. Себебі ол да сол бір уақытта сондай этап болды. Жақсы бір кеңестер, ақылдар айтып, мындай нәрсе бар екен деп, сосын сол айтылған ақпаратты алып зерттей бастадым. И біршама результатқа жеттім. И сахнаға күшті сезіммен шықтым ғой. 93 кг кезіндегі суреттерім бар. 93 кг бар. Айттық қой, егер былай шықсаң сахна домалат алып шығады. Мыналар еще мен мазақтайды, короче. Сен деген не істеп кеткенсің, анау мұны вообще мотивация аламын ғой содан мыналар айтқанмен. И сөйтем дағыны дайындалып, спортпен айналысып, килограмм. Балдармен келісіп алдық қой, давай мазақтайық, чтобы артық. Фотосын жіберемін бүйтіп, нараға бүйтіп. Нараға ма, нараға ма, қойып қойып. Басымыз бүйтейік, нараға шықсын. Сыймайды. Арсеннің орны. Сыймайды. Сол сондай нәрсе болған. 93 килограмнан жарайсың? Құрметті көрермендер, бізде қазір аздаған жарнама. Жарнамадан кейін өзіміз ғойда қайта кездескенше тек қана бізді көріңіздер. Ал құрметті көрермендер, ендеше біз жарнамадан оралдық. Бізде бүгін қонақта BD Boys тобы. Тағы да шапалақ сіздерге. Жеке шығармашылық жайлы. Сол жақ қарай бет бұрып жатсың ғой енді. Ну, олай иә, негізі өзім бұған дейін шығарып жүрдім әндер жеке. Фиттар бар деген сияқты. Кіммен фиттар бар? Кайл Рухпен бар. Жоқ, Кайл Рухта бір топта болған жоқ па ол? Мунлайтта болды. Мунлайтта болды. Менмен фиті бар еще. Ескімен бар фит. Сенмен де бар шығар? Жоқ, бірақ. Қатты араласпайсың ғой? Точно чист. Чисто құдаларды біледі десең. Чисто құдаларды біледі деп. Мухаға сөйлетейікші осы көп қой. Жоқ, мен вообще сөйлемеймін негізінен. Неге? А? Паролыңыз айтасың ба? Чисто тұрсын. Болмаса әндеттен жоқ керек. Мен есімім Мұхамбет Нығметияров. Менің осындай бір бағдарламада бірінші рет. Бірінші рет сахнада. Бірінші рет атыңды айтып отырмыз. Иә, осындай бағдарламада бірінші рет менің ат жөніммен айтып отыр. Бұған дейін қалай айтатын едің? Эй деп па, или? Сен бәрі класстастарың енді танып жатса, мынау мұхамбет мұ? Қазір жоқ. Қалай ескі, үйлендің? Үйлендім. Өмірің қалай өзгерді жалпы үйленгеннен кейін? Біраз нәрсе түсінген шығарсың. Үйленсең жақсы ғой десең. Несібе көбейеді просто отбасыңда. Жалпы үйленген әр адам үйленбейтін өзінің несі ғой, өмірлік процесс. Содан кейін барып бәрі өзгерді. Отбасы, үй, бала шаға, жауапкершілік көбейеді. Салмақта көбейеді. Салмақта көбейеді, дұрыс айтасың. Бірақ енді өнер ол кішкентайымыздан ішімізде болғаннан кейін ол қайта-қайта шығып не істейді. Сөйтіп онымен қатар мен үйленгенмен орай мен параллельно творчествомен айналысып жүрдім ғой. Өзіңнің жеке. Жеке шығармашылықпен орысша әндер жазып бастадым. Россияда Effective Records деген компания бар. Иманбектің лейблы. Сол лейблда жұмыс істедім. Сол лейблмен жұмыс жасадым.
алты әнге ма контрактқа отырылды. Скоро последний ән шығу керек. Одан кейін ары қарай жұмыс жасалына ма, жасалмай ма әлі де шешкен жоқпыз. Жалпы жеке шығармашылықпен айналысылдым. Бұл кісі де жеке шығармашылығымен, бұл кісі де жеке шығармашылығымен, бұл кісі жеке. Жоқ, мен ән жазам, сосын сатам. А, сен сатасың ба? Я, мен сатушым. Мен мыналарды мотиватормын. Мен сатушым, мен сатушым. Таңғы алтыға дейін мотиваторым. Кімге сатушын әндерді? В общем, нонеймдарға сатам. А, еш әннен хабар жоқ адамдарға сатасың ба? Оқышты, күшті. Негізінде менің жалпы жұмысым бар, бөлек. Безделік деп ойлап қалмасын. Жоқ, айтса енді қандай жұмысы, қандай жұмысы? Лайф бэндім бар. А, лайф бэндім бар. Ол лайф бэндті ән айтам. Сосын не бар? Е, онда сен тойда жүр екенсің ғой? Жоқ. Тойға шықпай мен. Негізі бұл кісінің өзінің жаңағы шығармашылығынан бөлек лайф бэнді бар. Который Қазақстан бойынша аралап жүре алатындай. Ойлап қалмаңдар, типа біздің өмірлік тағдырымыз бүйтіп қиындау-қиындау болып, әлі күнге дейін осындай болып жатыр деп ой болмасын. Себебі біз дамып жатырмыз ғой, біз өзгеріп жатырмыз, әртүрлі ойлар келеді. Не только біз, себебі басында біз зеленый болдық, ештеңе білген жоқпыз. Осындай болдық. Иә, мынандай болдық, соны алып кеттіміз. Сосын әр адаммен танысып, зерттегеннен кейін, сөйлескеннен кейін уже жан-жақтан ашылады, бізді таниды. Араласамыз, сөйтіп алдағы уақытта өзіміздің багажымызбен, ой үрдісімізбен алдағы уақытта команданы дамытып, көптеген әндер шығарып, бейнебаян шығару, тоқтамау. Жоқ, енді біз бірдеңе істегіміз келеді ғой, например, группа құрдық, қолдырақ бітті, екеуміз қайтадан группа боламыз, бір ситуация болады да біздің бейнебаянда таралмай қалады. Біз дебют алатын. Бригинге вечно, в общем, екеу дейтін топ болдық қой. Сол кезде біз новый клип түсіреміз да шығарайын деп отқанда, короче, доп біреу қайтыс болады, короче, знаменитый біреу. Внимание бер, соған кетіп қалады. Внимание кетіп қалады сол жаққа. Сөйтіп тұрсың, тағы бірдеме шығарғанда, тағы біреу қайтыс болады, короче. В общем, біздің алдымызда жабатын көптен кедергілер пайда болады, но біз может сендерде проблема қоясыңдар, может. Бе, бізге неге бару керек сияқты, неге шамандарға бару? Бізге бару емес пе, біз фотомыз салт бірдеме істеген сияқты бар емес пе? Тіл көз өткен. Или біреу кім екен, кім екен дейді ғой. Кім екен? Кім болса да бір оңбайсың бар. Бізде ән жетеді. Потому что біз душевно музыкамен ауырамыз ба, каждый день бір музыка шығарып тұрамыз. Всегда неделю где-то бір 3-4 өлең, 5 өлең шығу мүмкін по-любому. Себебі үйде аппаратура бар, сонымен отырып жазай береміз да. Әрқайсың әр жерде ма? Әлде ол үшін бәрін біз әр жерде. Иә, әрқайсымыз әр жерде. Кімде аппаратура бар, аппаратурамен, кімде аппаратура жоқ, диктофонмен, короче. Сондай нәрседе бізде жинақ жетеді, но оны тыңдайтын құлақ бар ма деген әңгіме ғой. Сондықтан да қарап бәрі фиксировать етіп жатырмыз. Анализ жасап жатырмыз. Соны түсіндім. Жоқ, қазір жалпы Q-pop тобы емес, жай boys band сындар ма? Біз қалай айтсақ болады? Q-pop бұл қазақша поп деген сөз ғой, иә. Бірақ енді біз ана нәрсеге не істегім келмейді де, типа шаш боялған, құлағы тесілген сол ассоциациямен қалып қойған ғой. Бірақ Q-pop ол барлық жерде Q-pop. Біз Q-pop-біз. Қандай әртіс шығып жатыр, бұл Q-pop, бұл қазақша поп. Қазақша контенттің бәрі. Қазақша контенттің бәрі музыка айтылып жатқан. Бұл поп, қазақша поп. Иканың өзі Q-pop, например. Или там Мираж Жүргенесов, это Q-pop, короче. Просто Ика деген орысша айтады ғой. Ика деген қазақша дейді ғой. Жалпы айтып жатқан ғой, иә, бұл жалпы айтып жатқан ғой, Қазақстаннан шыққан қазақша тілде сөйленген команда, группалар бұл уже Q-pop, яғни қазақша поп. Но соңғы бірігіп құрылғандарың болсын, енді осы топпен мен қарай, Алла қаласа енді биік-биік белестерден көрейік. Біз сіздерді шақырып тұрамыз, келіп тұрыңыздар. Өте көңіл жігіттер екенсіздер. Мен күтпедім вообще. Рахмет, құрметті көрермендер, өзіміз ой бағдарламасы бүгін бізде қонақта болған Black Dial деп айтуға болады. Black Dial. Биді бөлісіңіз. Өзіміз ғой, қош сау болыңыздар. Қош сау болыңыздар.